Барлықтарыңызға сәлем! Мына жерде қазір обновленный версия Canvада шрифтті қалай қосуға болатыны жайында видео сіздерге түсіріп жатырмын. Бұл жерде, мінекей, қазір басында кірген кезде сіздерде осылай шығады, иә, жаңағы команданың аты, сіздің аккаунтыңыз сондай шығып тұр. Ең астына қараған кезде мына жерде, мінекей, «Еще» деген үш точка тұр. Сол «Еще» ні басасыздар. «Еще» ні басқаннан кейін бірінші тұрған «Бренд» дегенді басасыздар. Мінекей, осындай шығады. Осы жерде «Шрифты» дегенді басасыздар. Шрифтіні басқан кезде, мінекей, осылай шығады. Оң жақ төбесінде плюсик тұр ғой, сол плюсикті басасыздар. Сол кезде сіздер өздеріңіз шрифттарыңызды, жаңағы файлдың ішіндегі шрифттарыңызды қоса аласыздар осы жаққа. Қазір мына жерде, міне, мына командада шрифт орнатылған. Болашақта команда ауысатын болсақ или өзіңіздің керек шрифтіңіз жоқ болып, шрифт қосу керек болса, осылай шрифт қоссаңыз болады.